Құрметті өскемендіктер, тағы бір жаңа жыл есігімізді қағып, босағымыздан атта қалды. Алда үлкен жоспарлар, мерекелік қарбалас. Жыл айрығында біз әдеттегідей өткенге көз салып, 365 күн көлемінде атқарған жұмыстарымызды қорытындылап өтуге міндеттіміз. Сосын әрине, өскеменді алдағы жылда не күтіп тұр деген үлкен сұрақ бар. Осы ретте барлығын рет-ретімен баяндап өтейін. Ең маңызды блок құрылыс және қаланың өсуі, көркеюі. Алдымен осыған назар аударайық. Үнемі айтып келемін, Өскеменнің болашағы құрылыс саласымен тікелей байланысты. Осы ретте 23 жылы аш шаруа жасалған жоқ. Спорт шағын ауданында көз алдымызда әдемі қалашық қой көтерді. Енді 2024 жылы аталмыш ауданды абаттандыру жұмыстары басталады. Нақтырақ айтсақ, Сәтбаев, Есенберин даңғылдарын жалғайтын қатынас жолдар, яғни көшелер салынады. Драмтеатр артындағы жаңа тұрғын үйлер саны одан ары көбейе түседі. Бір сөзімен айтқанда, құрылыс тоқтамайды, жалғаса береді. Ол жердегі мектепті де аяқтадық. Бұйырса, күзде 42-те алғашқы қоңырау соғылмақ. Коммуналдық инфрақұрылым жағына келер болсақ, алдағы жылға ірі жобалар жоспарланған. Атап айтқанда, Соградағы очистной, яғни су тазалау қондырғыларының реконструкциясы, Кыштыдағы нөмірі 2-ші қазандықты үлкейту. Сонымен қатар 2023 жылы Өскеменге 2-ші тез салу жобасы республика деңгейінде мақұлданғанын да білесіздер. Өңірге газ тарту мәселесі де қаралып жатыр. Осы екі ірі жоба іске асса, Өскеменнің энергетикалық қуаты тіптен арта түспек. Демек, халықтың өмір сүру сапасы да жақсарады деген сөз. Жол инфраструктурасына келер болсақ, қала күні қарсаңында ашылған Есенберлин даңғылын ауыз толтырып айтуға болады. Біз қазір салып жатқан жолдар үлкен сол жағалау, былайша айтқанда келешектегі жаңа Өскеменнің ірі логистикалық қаңқасы. Есенберлин проспектісі 5 жыл бойы жасалған сол жұмыстың соңғы нүктесі болады. Осы үлкен күре тамыр даңғылдардың арасында енді жаңа көше жолдар, жаңа аудандар бой көтереді және көтеріліп те жатыр. 2024 жыл бізде жол жылы. Әрине, Өскемен де одан шет қалмайды. Жұмыстың алғашқы кезеңінде біз қаланың әр жеріндегі 25 учаскені бірден жөндеуге кіріскелі отырмыз. Нақты қай жерлер екенін кейін жариялаймыз. Дегенмен айта кету керек, биыл да шағын аудандарға көбірек назар аударылады, яғни басымдық беріледі. 2023 жылы Шемелев блок, Левый берег және басқа да аудандардың бастамашыл белсенді тобымен бірігіп жұмыс істедік. Тұрғындар ауданның кемшін тұстарын нақтылап берді. Біз алдағы жылы сол мәселелерді шешуге күш саламыз. Жолдарға асфальт төсейміз. Есенберлин даңғылы жақсы эффект берді. Бірақ күн санап өсіп келе жатқан жаңа аудандарды есепке алатын болсақ, Сәтбаев Жібек жолы қиылысында толыққанды қиылыс тораптары, яғни развязка салудың кезек күттірмейтін мәселесі туындайды. Алдағы жылы құрылыстың алғашқы кезегіне кірсеміз. Fresh Market гастрономының тұсына жол үсті жаяу өткелін саламыз. Ертіс көпірінің бәйтерек жағының алды да көлік кептелісін туындатып тұр. Оны қалайда шешудің амалдарын қарастырып келеміз. Көлік ағын есептей отырып, Славский мен Пермитин көшелерін көпір астымен жалғастыратын жолды бастап кеттік. Бұл жоба шеңбердегі жүктемені біршама азайтуы керек. Бұған қоса қала ішінде тағы 8 бірдей оң жақ бұрылыс жолдарды жоспарлап отырмыз. Қоғамдық көлік мәселесіне келер болсақ, автобустардың қозғалыс жиілігін 84% деңгейіне жеткіздік. Облыс әкімі қолдауының арқасында келер жылдағы субсидия сұрағы шешілді. Енді автопарк иелеріне деген талап күшейе бастайды. Автобустар жаңарту деңгейін 40%-ке жеткіздік. 2021 жылдан бері Өскеменге 101 жаңа автобус әкелінді. Автопарк иелерінің мәліметінше 2024 жылы тағы да 54 жаңа автобус қала маршруттарына шығады. Жылдың екінші жартысында шеткер аудандарға 30 жаңа микроавтобус жүре бастайды. Жаңа 3 трамвай әкелінеді. Қаланы таза ұстап тұру үшін коммуналдық қызметтер паркына 3 бірдей КДМ техникасы, 5 қоқыс таситын көлік жеткізіледі. Барлық техника онлайн бақылау жүйесі арқылы қадағаланатын болады. Енді қаламыздың сыртқы бейнесіне кезек берсек. Биыл 2 жылға созылған металлург паркын жаңарту жұмыстарын тәмамдадық. Жеңіс мемориалы жаңа кейіпке енді. ДКМ-нің айналасын самаладай жарқыраттық. Жаңа Соградағы фасадный көшесінің рескілерінде жайнатып қойдық. Биыл орталық көшелердегі үйлердің фасадын жаңартуды қолға алдық. Және жұмысымыздың
өскемендіктердің көңілінен шыққаны да қуантады. Қаламыздың үйлері жарқап тұрғаны қандай жақсы. Біз осы фасад жаңарту жұмыстарын ары қарай жалғастыра бермекпіз. Ең бастысы, ол жұмыстарды жүйелі түрде жолға қоямыз. Қала тарихында бірінші рет білікті архитекторлар қаламыздың бірнеше көшесіне арналған дизайн кодтарды үйлестіріп жатыр. Бұл фасадтарды, кіреберістерді, сыртқы жарнаманы бір келге безендіруге арналған ережелер тізімі болады. Ары қарай барлық көшелерге бірыңғай архитектуралық бет бейне беру жоспарда. 2024 жылға Қазақстан көшесінің бойын әдемілеу бойынша пилоттық жоба әзірлеп жатырмыз. Оған Қабанбай мен Мызы көшелерінің аралығында кіреді. Орталық универсалының алдындағы сквер жаңартылады. Әрине, ол жердегі үйлердің фасадтары да жаңартылады. Осы ретте Шәкәрім көшесінің тарихи бөлігіндегі үйлер де назардан тыс қалмақ емес. Қаланы абаттандыру жұмыстары осымен аяқталады деп отырған жоқпыз. Жылдың екінші жартысында Астана көшесінің жалғасына айналатын жағалау парк іске қосылады. Сонымен қатар Комендантқадағы, Протазанов, Славский көшелеріндегі жаяу жолдар зонасы қалыпқа келтіріледі. Защитадағы стадион, Комсомол аралындағы спорттық инфраструктура жаңартылады. Сонымен қатар 45-ші аптека ауданындағы жерасты өткеліне де жөндеу жұмыстарын жоспарлап отырмыз. Тағы бір ерекше жоба туралы айта кету керек. Астана, Қашаубаев, Потанин көшелері үшбұрышы дейміз бе, осы тығыз үшбұрыштың ішінде ауыларалық көптеген жолдар бар. Тұрғындар осы аумақтағы ішкі жолдармен көп жүреді, бірақ жолдардың жағдайы өте нашар. Алдағы жылы бұл жерлер толық жаңарып, абаттандырылады. Жарық тартылады, архитектуралық формалар қойылады. Кейін осы тәжірибені біз басқа да аудандарға, аумақтарға қолданатын боламыз. Новаторов және Буров көшелері абаттандырылып, жаңа сквер пайда болады. Сонымен қатар Гавань ауданындағы Репин көшесіне де сквер орнату жұмыстарын жоспарлап отырмыз. Аулаларға кіріп шығатын жолдарды жөндеу биыл біз 113 учаскені қамтыдық. Алдағы 24 жылы тағы 100-ден артық учаскені жөндеуге қаржы бөліп отырмыз. Сонымен бірге қаладағы ескірген үйлер мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Осы санатқа кірген 11 үй бар екен. Алдағы жылы бұйырса онда жөндейміз. Гаваньда орналасқан Шнайдер көпіріне келер болсақ, бірден айтайын, ремонтқа арналған қаражаты бөлінген, мамандар қазір көпірді жөндеуді бастап кетті. Барлығын қорытындылай келе, енді әлеуметтік салаға тоқталайық. Драмтеатр артына салынып жатқан мектеп туралы жаңа айтып өттім ғой. 2023 жылы президенттік бағдарлама аясындағы тағы 3 мектептің құрылысы басталған. Олар Есенберлин, Уәлиев көшелерінде және Бабкина Мелис ауданында. Қазірдің өзінде спорт ауданында, 23-ші шағын ауданда және Шимелеу флотта мектеп орындары дайындалып жатыр. Ақмеліктер үшін жақсы жаңалық алдағы жылы жаңа амбулатория салынады. Мемлекеттік және жекеменшік балабақша құрылысы, бұрынғы балабақша ғимараттарын қайтарып алып қалпына келтіру жұмыстары арқылы қаламызда келесі жылы 1000 балаға арналған балабақша орнын ашамыз. Өскеменімізді дамыту және өркендету бойынша алдағы жылға қойылған ең негізгі жоспарларымыз осы. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Үлкен маңызды шешімдерді қабылдау мәселесіне келгенде халық пен әкімдік арасы барынша жақын болу керек деп ойлаймын. Біздің қаламыз біздің ортақ үйіміз және ортақ жауапкершілігіміз. Құрметті өскемендіктер, қаламыз өсіп өркендей берсін. Жаңа келер жыл баршамызға құтты болсын.